Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен 7-20-25 бағдарламасының іске қосылғанына айға жуықтады. Басты шарт жоба әлеуметке қол жетімді болуы тиіс. Әуелгі мақсат тұрмысы төмен отбасыларды баспанамен қамту. Игі істің жүзеге асырылуымен таныспаққа республикалық қоғамдық кеңестің мүшелері Шымкентке арнайы ат басын бұрды. Негізгі айтатынымыз мына әлеуметтік салада мұғалімдерге дәрежелі мұғалімді айтайық. Мұғалім. Иә. Мұғалім жалақысы қанша қазір? Енді ол ол 100 мың шамасы. 80 мың. 80 мың. Ол әлі ел балтың қалай тұр ел балтың? Ел балата тәрбиеледі ғой. 7-20-25 бағдарламасы бойынша несиелендіруші екінші деңгейлі банктердің несие алушыларға қояр бірнеше талаптары бар. Мысалы, баспана аламын десеңіз, айлық жалақыңыз 120 мың теңгеден кем болмауы тиіс. Шымкентте орта жайлықтың 103 мың теңгенің шамасында екенін ескерсек, 120 мың теңге айлық алатындар тұрмысы төмен отбасыларының қатарына енбейтіні анық. Сонда әлеуметтік жоба кімдер үшін тиімді болмақ? Шынымен де бұл қол жетімді болу керек. Ұлттық банкке айтып отыр, ережеге өзгерту енгізу керек. Жаңағы бірден орта жалақы 180 мың деген болмайды. Қазақстан бойынша мұғалім кімге үшін, кім үшін? Онда адамдар табылуы мүмкін, онда кімге арналған? Сонда қол жетімді болу үшін осы талаптарды қайта қоямыз деп отырмыз. Өңірлерді бардық, осында әңгіме туды, бүгін осыны қолдайтын болса жергілікті орындар. Онда ертең күні Астанаға барған кезде республика деңгейде осы мәселені көтереміз деген ойдамыз. Үлкен меніңше біз әлі дұрыс лайықты дәрежеге шыққан жоқпыз. Мысалы Шымкент қаласы бойынша кезекте 36 мың адам тұрса, ал сол бағдарлама бойынша берілген мақұлдаған жобалардың саны 28-ақ. Яғни мың есе аз. Бұл мәселе не? Бұл сұрақты біз міне бүгін түстен кейін жинап қала басшыларымен сөйлескенімізде көтереміз. Негізгі себебі бұл несі бағдарламаның шарттары кейін ғана түсті, жақында ғана бір ай бұрын ғана түсті. Сол бір ай ішінде бәрібір ол 28 адам деген бұл меніңше дұрыс емес көрсеткіш. Бағдарлама құрылыс компанияларының жұмысына серпін бергені рас, алайда әртүрлі себептермен құрылыс материалдары құнының қымбаттауы алаңдатады. Мәселен, Ақжайық ықшамауданында бой көтеріп жатқан мына үйлердің биылғы бағасы шаршы метріне 200 мың теңгеден. Әйткенмен, құрылыс материалдары тағы қымбаттар болса, келесі үйлердің бағасы қазіргіден де арта түсуі ықтимал. Соңғы кезде түрлі себептерменен ол девальвацияға байланысты ма, басқа жағдайға байланысты ма, мына құрылыс материалдардың бағалары өсіп келеді. Осы 2 жыл ішінде мына цементке, арматураға, басқа құрылыс материалдарға бағалар 50-100% шейін өсіп кетті. Бұл құрылысшыларға үлкен былай десек сын жағдай. Біз енді бұл бағдарламаның біріншіден әрине осы жағдайы төмен адамдарға қол созу, бір жағынан құрылысты да кішкене серпін беру құрылыс саласына. Бірнеше тараптардың мүддесін көздеген бағдарламаның жүзеге асуын пайымдаған халық қалаулылары айтылған ұсыныс талап тілектерді Қазақстан Республикасы парламент отырысында елі бекшеуге уәдесін берді. Қасым Хабиуллаұлы, Руслан Насиров, Нар Ньюс.